Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат, студияда Гүлназ Әлімгерей, сурдо аудармашы Шырын Қожбанова. Шахтадағы апатта басынан қатты жарақат алған екі азаматтың халі ауыр. Оларға шұғыл ота жасалады. Тағы екеуінің жағдайы тұрақты. Бұл туралы қарағандылық дәрігерлер айтты. Денсаулығына зақым келген төрт кенші ауруханаға жеткізілгенін бұған дейін хабарлаған едік. Бүгін таңертең Ленин атындағы шахтада апат болып, бес кенші көз жұмды. 830 метр тереңдікте жүргізілген құтқару жұмыстарына 6 бригада, жалпы саны 35 адам қатысқан. Олар алдымен 3 кеншінің, сосын тағы бірінің мәйітін тапқан. Біршама іздестіру жұмыстарынан кейін бесінші кеншінің денесін жер бетіне шығарған. Мамандардың сөзінше газды дренаждау скважинасын бұрғылау кезінде дүмпу болып, ауаға метан газы тараған. Оқыс оқиға кезінде барлығы 106 адам жұмыста жүрген. 6 бөлімше келді. Барлығы санаңда кеті 30-35 адам. Ең бірінші үш адамды таптық. Мерт болған кеті бір сағаттан кейін қалған екі адамды таптық. Олардың екі орындары болған, өзі жұмыс өткізіп отқан. Бір орында екі адам істеген, жоғары қарай екінші орында тағы да екі адам жұмыс істеген. Енді жаңағы айтып отырған бесінші адам, ол мастер дейді, ол маршрутпен жүретін кісі ғой, сол жерге келген ғой сол кезде. Батыс қазақстандық құтқарушылар тұрғындарды боранды күні барынша сақ болуға шақырды. Жолға шықпауды ескертеді. Немесе үнемі телефонды қуаттап, қосымша құрылғы алып жүруге кеңес береді. Себебі бұл аймақта толассыз жауған қар соңы боранға ұласқан. Адамдар жоғалып жатыр. Қаратөбе ауданында таңертең мал жаюға шыққан Шөптүгіл ауылының тұрғыны ақ түтекте адасып кеткен. Құтқарушылар оны ұялы телефонындағы мекенжай арқылы тек кешкісін тапты. Сырым ауданы Тасқұдық ауылында тағы бір шопан 3 күннен бері іздесті. Абырой болғанда бүгін түске таяу табылды. Қыстақта түнеген 53 жастағы ер адамның денсаулығы сыр берген. Қазір дәрігерлердің бақылауында. Сенат конституциялық сот туралы заң қабылдады. Құжат мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың көктемде жариялаған жолдауын іске асыруға бағытталған. Ол кезде президент конституциялық сот құру туралы бастама көтерген. Әділет министрінің айтуынша, конституциялық сот билік тармағына жатпайды. Бүкіл ел аумағында заңның үстемдігін қамтамасыз ететін жеке орган. Тіпті ата заңға қайшы келсе, президенттің жарлықтары мен заңдарын күшті жоятын құзыретке ие болады. Әділдік іздеп шарқ ұрғандарға да араша болмақ. Конституциялық сот құру туралы заңды жоғары палата депутаттары бір ауыздан қолдады. Бұдан бөлек прокуратура және адам құқықтары жөніндегі уәкіл туралы заңдар қабылданды. Құжатқа сай уәкілдің құзыретін арттырып, түрмелерге еш кедергісіз кіру құқығын беру көзделген. Алдағы уақытта конституциялық сот азаматтардың құқықтарының бұзылуына қатысты өтініштерді қарайды. Бас прокурор мен адам құқықтар жөніндегі уәкілге де конституциялық сотқа жүгіну құқығы берілген. Конституциялық сот жоғарғы сот органы ретінде заңның үстемдігін қамтамасыз етіп, ел игілігіне нәтижелі қызмет етеді деп сенеміз. Жаңадан әзірленіп жатқан бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңнама заман ағымына қарай жетілдіріледі. Бүгінде бұл бағытта арнайы жұмысшы топ құрылып, масс-медиа саласын жан-жақты зерделеуде. Сыр өңіріне жұмыс сапарымен келген ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі аймақ жұртшылығымен кездесіп, салада атқарылып жатқан жұмыстар туралы есеп берді. Министрлік тарапынан азаматтық қоғамды дамытуға басымдық беріліп, үкіметтік емес ұйымдардың рөлі арта түспек. Мәселен, биыл 1800-ге жуық әлеуметтік жоба қолдау тапқан. Мұнан бөлек жастардың жайы да назардан тыс қалмайды деді министр. Әсіресе жастарға олардың оқуға түсуін жеңілдету, волонтерлықпен айналысқан, қайырымдылықпен айналысқандарға мына мүмкіндіктер қарастыру сияқты көптеген бастамалар бар. Сайлаудағы барлық байқаушылар іс-әрекетінің бірыңғай қағидалары белгіленді. Бүгін партиялық емес байқау орталығының өкілдері тәуелсіз байқаушылардың әдеп кодексін қабылдады. Жиналғандардың сөзінше, бұған дейінгі сайлау науқандарында байқаушылар тарапынан бірқатар заң бұзушылықтар тіркелген. Құжатқа сай енді тәуелсіз байқаушылар заңнамалық нормалар мен ережелерді қатаң сақтауға және сайлау процесіне қатысушылардың барлығының жұмысына құрметпен қарауы тиіс. Әрі сайлау мәдениетін арттыруға және жалпы байқау институтын дамытуда маңызы зор кодекс орталық сайлау комиссиясына ұсынылмақ. Қазіргі таңда мысалы сайлау науқандарына халықтың байқаушы ретінде қатысуға ынтасы өсіп келеді. Мысалы бүгін мен айтып өттім, 2019 жылы 40
4 мындай адам байқаушы ретінде қатысқан болса президент сайлауына, 2021 парламент сайлауына 74 мыңнан астам азаматтарымыз байқаушы ретінде қатысқан. Яғни әрбір науқан сайын, жыл сайын байқаушылардың саны артып келеді. Және де тәжірибе көрсететіндей, байқаушылардың өздері кейбір жағдайларда заңды білмеу тарапынан, не болмаса тәжірибенің аздығынан көп жағдайда, мысалы, заң бұзушылыққа жол беріп қояды. Оралда адал сайлау үшін штабының заңгерлері студенттерге саяси науқанның ережесін түсіндірді. 600 студент алғаш рет өз таңдауын жасайды. Онлайн кездесуде сайлаушылардың құқығы мен міндеттері жайлы айтылды. Сайлауға қатысып өз таңдауын жасау әр азаматтың борышы екені түсіндірілді. Студенттер сұрақ қойып саяси шараның маңызын ұғынды. Біздің университетімізде студенттерге жаңағы мағлұматтар беру, конституциядағы өзгерістерін мен толықтыруларын мағынасын жеткізу, жаңағы сайлау алды студенттердің өздерінің құқықтарын қалай жүзеге асыру осының барлығы біздің бүгін кездесу барысында айтылып жатыр. Елімізде аккредиттеуге қатысты заң бұзушылық көбейген. Мыңнан астам мекемеге жүргізілген тексеріс нәтижесінде 865 заң бұзушылық анықталды. Мемлекеттік бақылаудан өте алмаған нысандарға 140 миллион теңге айыппұл салынған. Бұл сома былтырғы жылмен салыстырғанда 77%-ға жоғары. Техникалық реттеу және метрология комитетінің мамандары зергерлік бұйым сатушылардың 80% заңсыз жұмыс істеп келгенін анықтады. Олар талдау мен таңбалаудан өтпеген тауарларды сатып келген. Выданные кыргызским органом по сертификации. Комитеттің ұйғарымымен заңсыз рәсім берген 77 сәйкестік декларациясы және 63 сәйкестік сертификатының ел аумағындағы әрекетінің күші жойылды. Мысалы, қырғызстандық әріптестерімен жұмыс нәтижесінде осы елдің сертификаттау органы тұрмыстық техникаға берген 12 сертификат күшін жойды. Еңбекші Қазақ ауданының тұрғындарына құқықтық көмек көрсетілді. Облыстық прокуратураның ұйымдастыруымен заң керуені атты акция ұйымдастырылып, азаматтардың жер дауы, мүлікті тіркеу, жәрдемақы және түрлі мемлекеттік қызметтер мен салықтық жүйеге қатысты мәселелері қарастырылды. Бір күн ішінде уәкілетті орган өкілдері 130-дан астам тұрғынды қабылдап, 70-ке жуығының проблемаларын шешуге қол ұшын берді. Айта кету керек, аталған шара бүгінге дейін облыстың 4 ауданы мен Қонаев қаласында өтіп, 500-ге жуық азаматқа құқықтық консультация берілген. Жыл сайын өткізілетін акция ол. Жылда кейбір кезде екі ретте өткізіледі. Халықтың сұрағандары бізге келген ең бірінші біздің жұмысымыз ғой. Біздің енді мақсатымыз халыққа заң талаптарын түсіндіру, барлық мәселелерді сол жағынан бәрін шешу. Қазір мысалы біз айтып отырмыз, 4-5 мәселемен мен ғана емес, ауылдың тұрғындары келді, әлі де білім саласында сұрағымыз болды. Медицина, прокуратура барлығына бірақ жерден оңай шешілді. Атырауда мұнайшылар даңқ аллеясы ашылды. Игісті Ембі мұнайгаз акционерлік қоғамы өзінің ғасырлық мерейтойына орай жүзеге асырды. Сәулетті нысан қара алтынды игеруге атсалысқан майталман мұнайшыларға деген құрметтің белгісі. Ембі қазақ мұнайының алтын көмбесі. Тарихы әріден басталатын іргелі кәсіпорын 100 жылдан бері ел экономикасына сүбелі үлес қосып келеді. Айналасы 10 жылда 30 миллион тоннадан астам өнім игеріп, қазынаға 1 триллион 303 миллиард теңгедей қаржы аударды. Бұл нәтиженің астарында майталман мұнайшылардың маңдай тері жатыр. Ашылған аллея сол озат еңбеккерлердің еренісін ұлықтап, өткені мен бүгінін жалғап тұр. Біздің қалада мұнайшылар еңбегін құрметтейтін бірде бір монументал ескерткіш салынбаған екен. Сондықтан біз осы проектті қолға алып, бүгін күні міне мәресіне жеткіздік. 6300 шаршы метр аумақты алып жатқан аллеяның қақ төріндегі тұғырға мұнай мен табиғи газдың жалынын бейнелейтін 15 метрлік стелла қойылған. Қос қапталында кен орындарының атауы жазылған 47 баған бар. Оған түрлі тақырыптағы композициялар мен елеулі тұлғалардың есімі жазылған ескерткіш тақта орнатылған. Демалыс орнында балаларға арналған 4 ойын алаңы да жайғасқан. 1959 жылы Ақтөбе облысына кеңкері келсе, 1961 жылы Жетібай, 1964 жылы өзен мұнай кен орны, 1979 жылы теңіздің ашылуы осының бәрінің басқасында ембіліктер тұрды. Игі іс жалғасын табады. Ембілік мұнайшылар 100 жылдыққа арналған кешенді бағдарламаның аясында жақын күндері 4 кенттің халқына көп функционалды спорт алаңын пайдалануға бермек. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау.
Қазақстанның сыртқы саясаты барлық стратегиялық серіктестермен мемлекет аралық қатынастарда тең құқылы және өзара тиімді ынтымаққа бағытталған. Бұл жайында Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетіндегі ғылыми сараптамалық клубының кезекті отырысында кеңінен талқыланды. Әлемдегі және еліміздегі заманауи процестерді ғылыми тұрғыдан зерттеуге арналған алаңға ғалымдар мен жас зерттеушілер шетелдік сарапшылар қатысты. Олар Қазақстанның әлеуметтік тұрғыда әділетті және халық үніне құлақ асатын мемлекет ретінде қалыптасу жолында мүмкіндігі мол дейді. Анна Каренина романы қазақ тіліне аударылды. Шығарманы белгілі аудармашы Ғали Орманов өзіндік стилін сақтай отырып тәржімалаған. Лев Толстой шығармасындағы қазақ тіліндегі нұсқасы мазмұндама баспасында жарық көрді. Бүгін Алматыдағы ұлттық кітапханада сол еңбектің тұсаукесері өтті. Аталмыш бастама белгілі аудармашының 115 жылдығына орай өтті. Анна Каренина әлемде кең таралған махаббат туралы роман. Іс-шара аясында Ғали Ормановтың шығармашылығы мен өмірінен сыр шертетін сырлы сезім ақын атты көрме ұйымдастырылды. Қазіргі біздің жастардың кітап оқуға деген ынтасы өте жақсы артып келеді, оны мойындауымыз керек. Соның арқасында қазір сол кітаптың дополнительный қосымша тиражбен заказ беріліп, қазіргі таңда 2000 тиражға шығып отыр. Басында тек 500 барланған, енді сұраныс көп болғандықтан жалпы кітаптың тиражын 2000-ға жеткізіп отыр. Алда ауырай туралы мәлімет бар, біздің ұлттық арнаның қосымшасы телеграмда да бар, сонан ақпараттарды оқи аласыздар, аман болыңыздар.